Осы орайда сөз басында түркі халықтары, түрік халықтары мұсылман халық қой енді. Бізде сол түркі халықтарының ішіндеміз, алғашқы мұсылман халықпыз. Осы орайда қазақ даласына ислам келгенге дейін жалпы қазақ халқының діни ахуалы қалай болды? Олардың ұстанымдары тек діни наным сеніммен шектелді ма? Сол жайлы айтып отыр. Жақсы, қарап отырсаңыз, біздің енді зерттейтін саламыз орта ғасырлық жазба деректер, жазба жәдігерлер болғаннан кейін біз барынша мына дерекке сүйенеміз. Соны қарап отырсаңыз, кез келген халықтың алғашқы жазба нұсқасы жаратушымның басталған екен. Себебі адам болмысынан, жаратылысынан жаратушыға мұқтаж. Мен сізге мынаны, айтайын. Біздегі түркілердің ең ескі мұрасы болып есептелетін Архонинесей жазбасы ғой, Архонинесей күлтегін жазбалары дейміз. Сол күлтегін жазба, Архонинесей күлтегін жазбалары мына түркілердің өзі ойлап шыққан руна деген жазуда жазылған, рунадан. Ал енді ол 19-шы ғасырда табылды, мына жазуды жұрттың бәрі ұмытып кеткен рунаны. Сонда бірінші болып оқылған, ана Томсонның оқығаны тәңірі деген сөз болған. Жібана қараса бір 3-4 таңба қайталана береді екен. Мынау түріктерді тәңірі, яғни осы болу керек деп бірінші оқылған тәңірі болған. Екінші, Мысырдағы мысалы көне жазбалар бар папирустағы, ол жерде де бірінші оқылған құдайдың аты болған. Ирандағы мына Михи жазу деп атайды, Персополисте, ол жерде де алғашқы болып оқылған сөз жаратушының аты болған. Қарасаңыз, адам әу бастан жаратушы мұқтаж. Бұны айтайын дегенім, кез келген халықтың болмысы, жаратылысы жаратушыға мұқтаж. Өзінің жаратушысын іздеген. Сол секілді түркі халықтары да исламға дейін, бізден де ислам 8-ші ғасырдың басында келді дейміз ғой, 8-ші ғасырдың басында Мауреннахрға, 8-ші ғасырдың ортасында осы Дешті Қыпшақ даласына қарап кіре бастады. Оған дейін біздің ата-бабаларымызда белгілі бір деңгейде наным сенімдер, ырым тыйымдар болған. Кейде оны бізде тәңіршілдік діні деп жатады, анау деп жатады, бірақ мынаны ескеру керек. Ислам келгенге дейін 8-ші ғасырдың басында бұл жерде тек тәңірлік қана діні болмаған. Нестарианның христиан ағымы да болған. Зороастр діні де болған мына таразда. Соны арнайы ошақтарын тапты ғалымдар. Сосын мына Сайрамда да Тарса дейді, христиандар болған. Сосын мына Алмалық жақта, бүгін Алматының ар жағында буддалық нелерде болған, буддалық текстарда. Сосын манихей дінінің денесі болған. Сосын тіпті кейбір деректерде католиктің денелері кездескен. Ислам келіп осының бәрін біріктірген. Кейде біз айтамыз, кейбір ғалымдар айтып жатады, ислам діні келіп, айрандай үйіп отырған түркі халықтарының рухани кеңістігіне сызат түсірді, барлығы бір тәңірлік дінді ұстанып отырған. Жоқ, қате пікір. Ислам діні келгенге дейін бұл жерде христианның нестариан ағымы, буддалық мәтін, буддалықтар, манихей діні, зороастр түркі халықтарын ыдыратып тастап жатыр еді. Қайта ислам діні келіп бұлардың басын бәрін біріктірді. Бір рухани кеңістік жасап берді Орталық Азияда. Мысалы мысақ, Бұхарада зороастризм діні қатты болған. Имам Бұхаридің атақты мұхадис, үшінші атасы зороастр дінін ұстанған. Өзінің әкесі қана мұсылман дінін қабылдап, сосын мұсылмандық қарап не қылды. А мына жақта христиан діні. Қарасаңыз, әр түрлі сенімде отырған халықтарды ислам діні келді де барлығын бір рухани кеңістік жасап берді. Түркілерді бір жүйеге. Мына жақ еділ бұлғар, татар, башқұрт, Кавказда ноғайлар, қарашай, құмықтар, Орта Азиядағы мына қазақ, өзбек, қырғыз барлығын бір сенім келтіртті, не жасады. Ал енді исламдан баған түркі халықтарының ішінде еврей дінін де қабылдағандар болған. Хазар түріктері мына Каспийдің бойында. Олар жұтылып кетті. Олар мүмкін ислам дінін қабылдағанда мүмкін аман қалады, түркі болып сақталатын еді. Бүгінде хазар дейтін не болған жоқ, олар яхудинін қабылдады, соған кетіп қалды. Айтайын дегенім, исламға дейін біздің көне наным сенімдеріміз, оны кейде тәңірлік сенімдер деп атайды, не деп атайды, сол болған. Бірақ соңғы ғасырларда ислам келердің алдында әр түрлі діндер, ана кітабы бар, пайғамбары бар, Будда діні келіп жатыр, пайғамбары өзінше Будха, Гаутама Будда, манихей діні, мани, христианның нестариан ағымы кітабымен келіп жатыр.
тәңірлік дін олармен бәсекелесе алмай біртіндеп ұпайын беріп жатқан уақытта ислам діні келді да барлығын ығыстырып шығарып бір рухани кеңістіктің астына салып берді. Сондықтан да ислам біріктіруші фактор ретінде біз бұны баса айтуымыз керек. Әрине ол тәңір, кейде кейбір ғалымдар айтады, мына тәңірлік дін біздің бабаларымыз тәңірді деп сенген, тәңірі деген, ол келіп сол атрибутты алды. Орта ғасыр жазба ескерткіштерде үш не қатар қолданды: Алла, арабтікі, арабтың сөзі, парсының сөзі Құдай, түркілердікі Тәңірі. Үшеуін де қатар қолдана берді. Тәңірі Тағала деді. Бәрінде бір жаратушыны түсінді. Біз айтамыз оны. Синоним. Иә, синоним сөздер. Мысалға араб тілінің, араб тілінің өзінде Алла Тағаланың 99 есімі бар дейміз. 99. Худа парсыда бар, сосын Парвардигар парсынікі. Парвариш миконат. Сосын түріктердікі Тәңірі, сосын Яссауи бір сөзді не қылды? Парварди ұйқасыр біру бар деді. Бір деген бір, Алланың бар деген бар. Таухидті Яссауи бір ағынымен берді. Сол секілді жаратушы ием, жаппар ием, мұның барлығы қолданыла, синоним сөздерін қолданыла бастады. Бұрын келе жатқан тәңірлік несін синоним сөз ретінде кете бастады. Алла ием ұлы есімдер. Иә, Алла ол Құранда айтылған, ол ең ұлы есім осы. Бірақ оның бірнеше синоним сөзі, әр халықтың өзіне қатысты синоним сөздері болады. Сондықтан біздегі синоним сөзі тәңірі болды. Мен сізге бір қызықты айтайын. Мына Алтын Орда тұсында Құран біздің тілімізге үш рет аударылған. Соның ішінде Құранда бисмиллахиррахманиррахим дейміз ғой. Сол жерлерде Алла Тағала демеген, Тәңірі Тағала деп береді. Ол түркілерге ыңғайлап жеткізіп бергендігі. Тәңірі дегенде де бір жаратушы түсінілген. Өйткені ортақ түсінік сондай болды сол кезде. Ортақ түсінік. Ол Алла да қолданылған, Құда да қолданылған, Құдай деп те, Тәңірі деп те қолданылған. Барлығының несі бір жаратушының несін түсінген. Оны жаратушы ием деп жатамыз, жаңа айтып отырық қой, оны біру бар дейміз, халих дейміз, 99 есімдермен. Оның барлығы сол Алланың бір ұлықтаудың сипаттарын бір ретінде бізде қабылданған. Бірақ ол бұл жерде мен бүгінгі тәңіршілдерді айтып тұрған жоқпын, олар ұстаным басқа, ол басқа жауап болады оған.